Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін үй жағдайында бургер жасап көреміз. Ол үшін бізге фарш керек, жуа керек. Жуаны біз қазір блендерден өткізетін боламыз. Және де тұз, бұрыш, паприка және өз қалауларыңыз бойынша дәмдеуіштер қоса берсеңіздер болады. Енді міне фарш дайын тұрған фаршымыздың үстіне осылай алдын ала дайындап кесіп алған пиязымызды блендерден өткізетін боламыз. Сочный болу үшін блендерден өткізіп аламыз. Осындай қылып өткізіп аламыз. Енді оны осы фаршымыздың үстіне қосатын боламыз. Оның үстіне осындай паприкамыз себеміз, ұнтақталған. Өздеріңіздің қалауларыңызша қоса берсеңіздер болады. Паприка болмаса басқа да дәмдеуіштермен араластырып, осындай бұрыш саламыз. Және де дәміне қарай тұз саламыз. Жақсылап араластырамыз. Міне фаршымыз біздің дайын болды. Енді осы дайын болған фаршты пергамент қағазына салып, ораймыз. Қазір көрсететін боламын. Осылай пергамент қағазымыздың үстіне фаршымызды орналастырамыз. Осылай жайып шығамыз. Шыққа етіп. Осылай істесеңіздер де болады. Егер көп адамға істесеңіздер, көп фарш болатын болса, үстіне екінші пергаментті қойып жасасаңыздар болады. Жайып алсаңыздар болады. Осылай бет-бет жұмшыққа қылып жайған жақсы. Ораған кезде толық пісу үшін. Міне біздің фаршымыз жайылды. Енді осыны ораймыз. Осылай орайсыздар. Осылай орап саламыз. Және де қасына болгар бұрышы мен пиязымызды саламыз. Қызанақтарымыз бен тәтті бұрышты қойдық. Енді міне осыны 180 градуста 25-30 минут пісіріп аламыз. Міне біздің фаршымыз дайын болды. Осылай болып пісіреді. Мынаған тарелкаға қызанақтарымызды салып аламыз. Міне осындай болып піседі. Жұп-жұқа қылып жайғаннан кейін міне осындай болып. Осылай бөліп аласыздар. Арасында салатын боламыз қазір. Енді менде дайын осындай нан. Міне біздің бургеріміз дайын болды. Қазір дәмін көретін боламыз. Өте дәмді болып шыққан. Көріп тұрғандарыңыздай суы ағып, сочный болып тұр. Өте дәмді. Ортасындағы еті де толық піскен. Үй жағдайында осындай бургерді дайындап жесеңіздер болады. Менімен болғандарыңызға рахмет.